Шомылу маусымы басталуға жақын қалды. Түркістан облысында бүгінде жалпы 4000-нан астам су нысаны бар. Олардың бәрінде шомылуға рұқсат па? Өкінішке орай жыл басынан бері қанша адам суға кетті? Қауіпсіздік ережесі қай аудандарда сақталмай отыр? Күн суықта қайда барып шомылуға болады? Сюжеттен көрейік. Түркістан облысында жыл басынан бері 20 адам суға кеткен, оның 15-і ата-ананың қарауынсыз қалған балалар. Түркістан облысының төтенше жағдайлар департаментінің бастығы осылай деді. Жалпы облыс аумағында 4334 су нысаны бар. Оның 42-сі су қоймасы, 149-ы ірі және кіші өзендер, 25 көл, 2870 канал және 1248 қашыртқы. Осыған байланысты су айдындарындағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету жоспары бекітіліп, бақылауға алынған. Қазіргі таңда өңірде 11 коммуналдық жағажай ашу орындары белгіленген. Оның үшеуі Арыс қаласының аумағында, Сауранда 2, Шардарада 3, Отырарда 1, Бәйдібекте 2 жағажай ашылады. Сонымен қатар мәслихаттың шешімімен 2022 жылы облыс аумағында 111 шомылуға қауіпті учаскелер бекітілген. Оның бәрі өткен жылдардағы суға кету орындарын ескере отырып қабылданған шешім. Ол учаскелерге 370 дана шомылуға тыйым салу белгілері орнатылды. Соңғы жылдары атқарылып жатқан шаралар судағы қайғылы жағдайларды төмендетуге септігін тигізуде. Атап айтатын болсақ, арнайы және ресми халықтың шомылатын орындар жоқ аудандарда модульді каркасты бассейндер сатылып алынып, елді мекендердің ішінде орналастырылып, балалардың тегін және қауіпсіз шомылуына мүмкіндіктер жасалынуда. Бұл жұмыстар Арыс қаласы мен Ордабасы, Шардара, Жетісай аудандарында ғана жүргізілді және сол аудандарда адамдардың суға кету деректері азайып отыр. Жалпы 12 миллион теңгеден астам қаржыға 43 каркасты бассейн сатып алынған. Облыс әкімі басқа аудан қала әкімдеріне де осы бағытта жұмысты жандандыруды тапсырды. Сондай-ақ аппарат мәжілісінде әкім өзен, көлдер мен су айдындарында, бассейндерде жазғы шомылу маусымында қауіпсіздік шараларын күшейтілу керек екенін айтып, тиісті сала басшыларына тапсырма берді. Жазғы маусым басталып кетті. Былайша айтқанда ауылда уже шомылып жүр ғой барсақ. Иә. Сонда каркасты бассейн тағы басқа нелерді. Сосын жүзу үйрететін бір нелер керек шығар. Сол жерде болсын, басқа жерде болсын. Айтылған ұсыныстардың бәрі хаттама енгізілсін. Түсінікті. Және де бір пысықтап тиісті белгілер орнатып, сіз айтқандай бассейндер орнатылсын. Соны орындау бақылауға алып жұмыс істейік. Жалпы облыста 85 бассейн бар. Өткен жылы 33 жекеменшік бассейні бар кәсіпкерлермен меморандум түзіліп, әлеуметтік тұрмысы төмен және көпбалалы отбасылардан 5000-ға жуық бала ақысыз суға шомылды. 2022 жылы Отырар ауданы және Арыс қаласы әкімдерінің қолдауымен жұмыспен қамту орталығы арқылы 33 адам жұмысқа қабылданып, департаменттен даярлықтан өткізілген. Бұл азаматтар судағы және өрт қауіпсіздігі бойынша үгіт-насихат жұмыстарына белсенді қатысып, үлкен үлесін қосып отыр. Биыл осы жұмыс басқа аудан қалаларда қолға алынады деген жоспар бар. Күнту Арынбек, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.